Ассалаумағалейкум ағайын, қалайсыздар? Бүгін менде генеральный уборка болды. Барлығын астын тазалап, үлкейінде кішкентайында бәрі бірге қосып жүрмін. Балапандар график бойынша салмағынан асқанда бар, жеткенінде бар, және жетпей тұрғанда бар график бойынша. Балапан өсіп жатыр. Осы келесі аптаның ішінде келесі партия келеді, құдай қаласа. Сонымен соны қосамыз тағы да. Яқтан жағып қойдым. Мына жаққа нау жанып тұр. Кеше бізде жаңбыр жауған. Сонымен анау газдың несі әдейі қойып қойдым фундаментке тигізіп. Фундамент қазір жып-жылы. Ана соған сүйеніп жатады. Міне ендегі жаңалық осы. Негізі ертеңнен бастап осы бройлердің астында күніге сыпырып отпасам, әйтпесе мынау 12 күннің ішінде осы жерден 2 ташка не алдым ғой. 2 ташка осы балапандан көңі және 25 килолық бір қап көң шықты ғой, 12 күнде. 3 сағат тазаладым енді. Бройлер өсіп жатыр. Бройлермен айналысыңыздар ағайын. Бұда ақша бар. Осы сұрақтар болса комментарийға жазыңыздар. Ал ағайын, күндеріңіз сәтті өтсін, құстарыңыз өссін, дамыңыздар, байыңыздар, тек қана алға.